Сырдария ауданында мектептің төбесі опырылып, бір адам қаза тапты. Қайғылы жағдай Әбілда Тәжібаев атындағы нөмірі 36-шы мектеп-лицейінде болған. Білім мекемесінің электр жүйесіне жауапты маман түн ортасында танысымен бірге шатырға кептіре аулауға шықты. Алайда ғимараттың төбесі опырылып кетіп, ол оқиға орнында мерт болды. Қайғылы жағдай бойынша полиция қылмыстық іс қозғап, оқиғаның мән-жайын анықтап жатыр. Тереңөзек кентіндегі мектеп-лицейі ескі емес, пайдалануға берілгеніне 10 жылға жуықтаған.